Любан шеберханасының түлектері отандық машина жасау мекемелеріне жұмысқа орналаса алады. Бұл үшін тараптар арасындағы тиісті құжаттарға қол қойылды. Келісім аясында отандық кәсіпорын қызметкерлері де шеберхана базасында қайта даярланады. Любан шеберханасы өткен жылғы 90 айында Шығыс Қазақстан облысында ашылды. Жоба 2022 жылы Қытай мен Қазақстан арасындағы дипломатиялық қатынастардың орнағанына 30 жыл толуына орай. Қасым Жомарт Тоқаев пен Си Цзиньпин арасындағы уағдаластық нәтижесінде іске асты. Білім беру мекемесінің ашылуы елімізде озық технологиялы автокөлік жасаудың бірегей оқу әдістемелік базасын құруға мүмкіндік береді деп күтілуде. Основная идея создания мастерской Лубань. Лубань шеберханасын ашудың негізгі мақсаты электрокөліктер мен гибридті автомобильдер жасау бойынша мықты тәжірибе қалыптастыру. Себебі аталған көліктер экологиялық тұрғыда алдыңғы қатарда тұрған техникаға жатады.